Қалдарыңыз қалай? Амансыздар ма? Мен бір керемет жұмыспен сіздерді бөлісейін деп тұрмын. Бұл да травертин. Коридорға жасаған екен. Өткенде мен жасаған травертин жұмыстарында сіздер қалай краскалауға болады, сложный сияқты мынандай краскалар жасау деп айтыпсыздар. Өте жақсы бір лайфхак болсын сіздерге. Травертин жаққаннан кейін, негізі травертин мына жерде узоры өте жақсы шықпаған, бірақ вид дейміз, вид өте жақсы көрінеді. Мынандай скотч жапсырыпты. Декоративный скотч деп аталады. Көрдіңіздер ме? Скотч жапсырған, скотч жапсыру арқылы жаңағы недер жақсы, қабырғаға өте жақсы акцент берген. Мынау өте жақсы жұмыс болып шыққан, бірақ ең дұрысы краскалағандарыңыз дұрыс. Скотч кез келген уақытта түсіп қалуы мүмкін. Пожалуйста.